Как я обещал, брикнен гейн тағы бір ролик шарам дедім. Сендердің активтерің арқасында. Дәл осындай қылып жоски активтеріңді көрсете беретін болсаңыздар, лайк пен комментария и каналға жазылумен. Сендерге күндері ролик шара беретін болам. Берсе 100 мыңға асымыз қалды. Жазылмаған адамдар болса, дәл қазір жазылып кетулеріңіз сұрайым. И осы видео просто алдыңғы видеонан да сочный болып шықты деген ойдамын. Неге десеңіздер, бұл видеода екі история болды. Біреуінде бір школьниктер бізді алдағысы келді. Екіншісінде 4 адам болып антирейд жасады. Оның барлығын видеода көресіңдер, түсінбей атқан адамдар болса. Сендерге көп-көп рахмет, дәл өстіп қолдау жатқандарың үшін. Тағы да ролик күтіңдер осыдан кейін бұйырса. И тағы әдемі жаңалығым бар сендерге. Менің ойнап жүрген Fury серверінде ол жақта қазір әдемі обновление шықты. Fury сервері өзінің туған күнін тойлап жатыр. Поэтому олар деген магазиннің ішіне көптеген подаркілер дайындап қойды сендерге. И 150 рубльге промокод бар. Оны активировать етіп, сендер өздеріңіздің керек заттарыңызды магазиннен ала аласыңыздар. Пока что барлығы бітіп қалмай тұрған кезде асығыңыздар. Сәттілік бәріңе. Бүгінгі біздің жаңалықтарда Варкей арнасында жақсы хабарлар болып жатыр. Ол жақта қазір Растран сайтында әдемі розыгрыштар. И оны барып өздерің ұтып алсаңыздар болады. Оның өзін қазір Варкейдің өзі түсіндіреді. Қазір өздерің көріп тұрғандарыңыздай біз Растран сайтындамыз. Сендерге бұл сайтпен таныстырғым келіп отыр. Бұл жаңа сайт. Тек қана Растың заттары бар. Бұл жерден сендер Растадан деген барлық оружиені топсетті әртүрлі скиндерді ұта аласыңыздар. Міне адамдар сияқты ұтылып қалу мүмкінбіз. Или қазір ұтат шығармыз деген ойдамын. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай бұл жақта тек қана кэш. Так, сразу 6 доллар емес, давайте 1.50-ге 3 доллардан қойып отырмын. Неге десеңіздер екеуін бөліп жердім. Енді көрейік ал қазір ұтамыз ба, ұтпаймыз ба. Так, менің ойымша жайме көтеріліп кеткен сияқты. Так, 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 1.50, 1.50, 1.50. Найс, менің ойымша 1.50 жеткен сияқтымын. Е, бір бейсбол күтіп алдым 4.5 доллардікі и өзімде 3 доллардың заты бар. Дәл осылай мен сияқты ұта берсеңіздер болады, барлығы описанияда болады. И менің атымнан дәл осындай промокод сендерге 0.50 цент береді. И сонымен сіздер өздеріңізге әдемі ставка жасай аласыңыздар. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай қазір оларды розыгрыш жүріп жатыр. Манағы айтқаным 50 долларға. Оны любой адам ұтып ала алады. Лайк пен репост жасайсыңыздар и группасына подписаться ету керек. И все. Осы соңғы видеомды шарп болғаннан кейін қайтадан Фьюридің 5-ші серверіне кірдім. И соңғы видеомыздағы үйді уже рейд етіп кетіпті адамдар. Өздерің білесіңдер, бұл Фьюриде үйлер тірі қалмайды. И бұл үйдегі основной, ең основной луттардың барлығын алып кеткен азмаз оружие мен и компоненттер, и хазматтар, и верстак, 3-ші верстак, сонда сіздер қалдырып кетіпті. Но оның барлығын қайтадан басынан жинағаннан гөрі өзімізбен бірге осы ластарды алып кетпедік па дедік. И бұл жерден көшіп, басқа жерге тұрамыз деп шештік. Ужон! Я себе кадмый прыг. И смотри, призрак, смотри, призрак. Возьми гейн. Осы видеода менде план болған жоқ. Қандай контент жасайтынымды. Но менің ойымша контент өзі келетін сияқты. Алдағы уақытта жоски заттарды кездестіретін боласыңыздар. Бізді алдаған адамдар и нарушителдер. 4 адам болып ойнап жүр серверде. Даже 6 адам десем де болады. Поэтому шай пайларыңды дайындап смело отырып қарай беріңдер. Так, қайда үй құрастырсақ болады, сол қызық болып отыр маған деген бар ғой. Так, былай қарасақ енді жан жағымыздың барлығы клин клан үйден қалған. Қандай шкафтар миллион. Мен мына жақтарды қарап отырмын. Негізі мына жерлерге құрастырам ба деп ойлап отыр едім. Но мына үйлердің бір былай тұрыстары нелер маған ұнап тұрған жоқ. Есепшесіне бар ғой. Үйге жаймен тастар фармить етпесек. Кеттік жаймен бехаға отыр. Ей, мынаның ішінде бұр ресурстар жатыр, онан қарай мына ящиктердің ішінде. Антирад бар, компоненттер бар, бір азмас. Кеттік отырсын. Так, біздің бейхамыз бар. Енді біздің бейхамызбен қала айналып жүргенсің ғой. Осы жағаға қарастыратын шығармын. Жағаның жаға полностью ашық екен, нормально. Натасты фармить етіп тастайық та, жаймен құрастырайық. Так, менің ойымша енді как бы, ну, мини клановый үй болатын болған соң 3-на-3 құрастырамыз әрине. И жаймен буферлермен. Нефтевышка дәл қарап тұр бізге қарата. Так, мен жоқ, кетті алмай ақ қой, ежедневный кесте бар, менде мына жақта инструмент, опа, ана міне. 9000 металл, 200 франк металл, в общем, барлығын берді. Мен қазір есіктерді сұқиып салып тастайын. Пока что
бәрін фармитем дегенше, фармитем дегенге шейін, біз деген простой есіктер қоя тұрайық, енді не де болса. Бұл енді мини-клановый олап, поэтому бұл жаққа деген как бы МВК есік негізінде керек болады. Ну, біздің лутовойымыз енді типа осындай, бұйырса на жақтарда да ящиктер тұратын болады. Ну, бізге енді көбінесе үлкен лутовой керек. Не, мен өмші кәм идеальны олған сияқты қалай. Налардың барында окно тұрады, есіктер болады. О! Опа-на! Начальный ресурстар дейсін ғой, да? Ай-бай, thank you. Давай, менде ашып жүрейін. Менде де бір ящиктер бар еді негізінде. Так, о, нормально. Ресурс, как бы, порох, как бы, анау-мынау дегендер, МВК, металл дегендер бізге қазір самый нужный заттар. Поэтому барлығын сықитамыз енді. Я, сендердің жақсы көретін клановый, но бірақта осыдан мини түрін салдым. Но оны алдағы уақытта көресіндер қандай болып шыққанын. Үйімді салып бітіргеннен кейін очистный сооружение жақта бір крейт ашылды. И сол жақтан еще захват жасауға болады. Оны ешкім ашпай тұрған кезде барып қайтайық дедік өзіміз. Так, қазір деген енді көбісі серверде затпен айналысып жатыр, рейдпен де. И поэтому мен ойымша аирдропқа ешкім келмейтін шығар деген ойдамын, енді қосып тұрмаса. Қосып тұрған жоқ шығар, да? Так, о, найс. Халявный крейт бізге. Так, мынаны бұйырса запускать етем, қазір үйде мен заталып байтам, ТНК алып байтам. И запускаем бұйырса. Так, ящиктің бәрі тұр, простой ящиктер. О, мынандай кәм СМГ-ні жасыл ящиктен тауы деген бар, вайптың басында жақсы енді. Как бы, қа бізге ондай қатты керек емес. Бірақ оның бәрін сатып алатын затта жоқ. Сен емес па? Маған үшін бір MP5 пе атты, бірақ тегіз алған жоқ. Мен сен шығарды ойлап отырмын ғой, типа ат жіберген. Қай жерден аттым мынау? Хорош. О, албасты. Ну ты. Ну ты шмуты, а? Мынау кәм жүрсің қара, кірсе ғой дейді ма? Мағадан фьюз керек деп едім. Сау болсын, бірешке фьюз алып келген ғой. Опасный екен, опасный екен. Мен ешкім келмейтін шығар деп ойлап едім мына жерге. Так, не де болса онда топливо саламыз. И захват жасаймыз онда. Чик, рычаг қостық. Все. Захват біздікі, 10 минуттан кейін захват ашылады. И мына жерлерден, любой жерден бір ящик спамить істелу керек, нормально так лутпен. Маған тапаляқтар үйден оружиялар алды, маған тапаляқтар просто. Мен қапталшық деп аламын. Мыналар деген захватқа келген адамдар ғой. Екі хит бердім минус 29-дан. Кіршаң үстінде үшін. Басына өртсен, арғы апталынан пуш ету керек, мынаны пуш ету керек екі жақтан. Мен арғы апталдан қысамын, үшін сен арғы апталдан қысып ойнау. Балкон кәм сыртында жүрді далада, да? Жаңа көрдім. Ух, ё-майо. Әлсіз жүрді. Тұрмын, мініп жатырмын. Мен құлап тұрсам мүмкін, бірақ көрінбейді балконнан. Секіріп кеткен жоқ па екен ары қарай? Әлсіз жүрді, ойла. Өліп қалма. Все, нокнул, тыпа жасама. Ой, мал натуре. Но солго мне. Солго. А жо, олымес. Солго деп қойым. Екінші адамы да болу мүмкін мынаны. Бұл жігітпен мен сендерді таныстырып өтейін. Бұл біздің ең бірінші жауымыз. Бұл адамдар негізі тимада 4 адам болып ойнаған. Но бірақ 2 адамдық сервер болғандықтан олар бір-біріне көмектеседі. Сендерге спойлер етпей ақ қояйын, алдағы уақытта не болатынын жеймен көресіңдер. Так, біз захват жасадық, болды әйтеуір, білмеймін. Как будто осыны өздері захват жасай алмайтын құсап келеді әйтеуір, шұбырып бар ғой кәдімгідей. Так, бізде деген 1 минут қалды крейтте деген, и захватымызда 2 минут қалды, уже нормально так уақыт өтіп кетіпті. До конца күтеміз, келеміз бұйырса. Опана. Леон, прикрывай мені. Кірсе қаздар келіп қалуы мүмкін әрине бұл жерге. Поэтому жаймен асықпай лутай жетіп алайық, крейттің ішінен өрт. О! О-о-о-о-о-о-о-о, базары нет заттар бер. О, тихо. Маған біреу неме айтып отыр. Глушакпен, балтовка, глушак. Тығыл. Так, біздің 39 секундымыз қалды. 38 секундтан уже біз захватымызды барлығын аламыз да сызтамыз просто. Көрінбейді. А, көріп тұрмын. Қай жақта екен? Әне, таудың үстінде. 320 дана не тұр ғой? Ойбай. Ящигін қай жақта спам естілді енді? Ящик қай жақта спам естілді? А, ЛК-ме атып тұр анау деген. Балтовка емес. Захваттың нешін жарылып кеткен сендерге түсіндіріп кетейін. Оның ішінде генератор болады. И оның ішіне 600 топливо саласың. И 10 минут бойы жасағаннан кейін оның ішіне топливо бітіп қалады екен. Біз оны білген жоқпыз. И оның ішіне топливо салып тұру керек екен. И біз салмағаннан кейін ол просто жарылып кетті. И 10 минутымыз далаға кетті бір жағынан. Но бірақ біз крейт алып қалдық. Бір обидносы захваттың лутын ала алмай қалдық.
Но ничего, алдағы уақытта жоски байытын боламыз. Я, походу, соған қарағанда бұның топливасы жетпей қалды и топливасын білген жоқпыз, тағы да топлива салу керек екен ғой, и шыдай алмай қалды да жарылып кетті бұл деген. Біз оның жақын жерде тұратынын білдік. Ипайотому жаймен үй жағын қарақ байтек дедік. Қай жерде тұратынын бұйырса рейд жасау үшін. И бір необычный үй көріп қалдық. Так, мұна Қазыкеңнің үйі бар ғой, жаңа бізге айналып келіп, аняққа келіп мешать етіп жүрген. По-моему, осының үйі сияқты. Нам бар ғой да, бізге деген коптер керек 100%. Коптермен келгеніміз жақсы сияқты менің ойымша. Не, мына 100% сол мына Қазыкеңнің үйі ғой. Айналып келіп тез келіп жүр мына жақтан. Ар жақта еще пирамида үй тұр. Мына жерде тағы да бір лабиринт үй тұр мынау, то есть пирамида. Бірақ үстерінде лестницалар тұр. Үйі менің ойымша сау бұның деген. Үстері МВК кәдімгідей. Мә. Бірақ лестница толып тұр да бұда деген негізінде. Еще ветрогенератор жасап тұр. МВК есіктер кілең. Е-мое, біз нормально такой үй тапқан сияқтымыз бар ғой, как бы. Менің ойымша осы жерден жарсақ, не қара Леон. Мына жерден метал жарсақ. Яре бұнда деген бір буфер бар. И осы металдан ары қарай кіре береміз. МВК, металл, анау мынау. Сендерге түсіндіріп кетейін қысқаша. Дәл осы кезде мен үйге хом жасадым. Үйге барып, сишка мен ракетаны скрафтету үшін. Мына үйді мен рейд етіп сағым келді. Неге десеңіздер, крупный үй болды. И скрафтетіп атқан кезде Леон жаңағы үйдің иесін өлтіріп тастады. Атын қарасақ, манадан келіп жүрген қаз екен. И одан кейін ол өзінің достарына чатқа жазып бастады. Маған көмек керек деген сияқты. И білдік біз деген, олар төртеуі болатын. И Леон екеуміз төртеуіне қарсы дым істей алмайтынымызды білдік. И одан кейін кішкене күте тұрайық дедік, пока барлығы тынышталам дегенге шейін. Но мен оны обязательно рейд етем дедім сол кезде. Анау сыртында жүр, сыртында жүр, басқа адам жүр сыртында, прикинь, топсетпен, или өзі ма сол? Қолында оружиясы бар. И сырттарының бәрін шектетіп қарап жүр, әне осы өзі болу керек, походу бай жетіп жүр ау деймін. И ана көршісі бар ғой, мына көршісі Яри ол деген екеуі бірге ойнап отқан адамдар сияқты, қарады осы кезге дейін бір бірін рейд етпеген. Былай қарасаң да, мына пирамидада тұратын адам ана үй изи ғой, смело рейд етіп тастауға болады да, но рейд етпеген әлі. Если бұл адам көршісі онлайн болатын болса, маған көмектесуі мүмкін. Кетіп бара тұр анау. А не жазған қарашы жатқан біреу досыма. Они сейп, ага, они ушли дейді. Понял, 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 понял. Түсіндім, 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 түсіндім. Мынау деген вообще. Мен біреуге тұрып қара. Қай жерде? Аха. Дос қой походу, да? Ема, мынада неше дос бар? Сонда 3 плюс, а 2 плюс бізді деп тетінде отыр ма? Мына астындағыны өлтіріп тастасақ та болады негізінде. Жалғыз өзі тұр ғой. Мен походу мана жүрші өлтірмейтін пайлығына оқы. Мына айтты ғой жаңағы досыма жазамын дедің ғой? Иә. Осылар келіп тұрған. Иә, 100% артында бір оружие бар, наның деген бар ғой. Берданка ма бірдеңе. Біздің кәдімгідей жестко не болып отыр ғой, снайпер болып отыр ғой кәдімгі. 100% жаңа Қазыкең келеді көмектесуге, дұрыс па? И ол Қазыкең бізге жестко мешать етуі мүмкін. Наған деген екі досы келді онда несі көмектесуге. Яре бұда деген үйтіп қиналатын болса, мынада деген нормально так лут бар деген сөз. Осындай затты көргеннен кейін біз рейд еткіміз келмей қалды уже деген. Все равно оларды рейд ететін болсақ, талпа келсе бізге шанс болмай қалады. Поэтому басқа үйлерді қарай тұрайық дедік рейдке. Үй қарап жүргенімізде бір гнева шығып кеткен үйді көрдік. Ішінде нормально так ресурс болды. Има гробты алып кетейікші, алып кетейікші. Има гробтың ішінде қара. 100 000 тас и 600 зат бар. Веревка. Яре, мына жақта лут бар негізі бар ғой. А? Гробты қара, гробты. Аирдроп шығып тұратын еші. Дейді шкафтың ішін қара. Қайсы, қайсы, қайсы. Шкафтың ішін қара не? Чиво. Чиво? Тейдар. Мә, мә, мынау қандай бай адам лақтып кеткен яқта. Мынаны уран заттардың несі бар ма екен яқта, урандар. Понял, понял, понял. О, шедім, оны шедім. Так, мына заттардың барлығын ал онда, братишка. Так, мынаның бәрін алайын да, мен үйге апарайын құрсын. Айбай, халявный ресурстар ғой мынау деген кәдімгідей. Сәнк ю ғой кәдімгідей, сәнк ю. И алдымда мен екі адам, екі залутный. Хелп. Блин, маған қазір атады, мен кішкене отходить етуім керек. Екі залутный, в общем, топсетпен. Кәм, затпен жүр, базука, мазука, шмазука, бәрімен жүр. Келіш. Барке, мен айналып барадым, айналып. Окей, мен стенку қойып тастадым, өз-өзімді прикрывать етіп отырмын. Екі адам мен кәм пушетіп отыр. Құлаттым бір антиратты. Хелп, хелп, хелп.
Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Жима. Так, мынау мана қаздар емес па, е? Оны ракета бессишка. Тормыздар, тормыздар. Налар бар ғой, енді деген бізді кәм іздеу мүмкін да осы жерлерден келді. Жо-жо-жоқ, арғы жақтардан келді. А, дәм болсын жарып жүрген осы қаздар екен ғой жаңа. Понял. Мен үйге тастап шығам мынаның бәрін да, сен осы жерде бол. Так. Үйдің барлығына кішкене болса да. Сметанник. Защита жасап қояйын да, не де болса. Сметанник дейсің ба аты? Понял, онда ол емес, ол емес, онда олар емес. Так, бізге защита керек, чтобы сразу рейдет кетпес үшін. Манағыдан кейін бір сағаттай уақыт өтті. И көп заттар тынышталып мынаның үй жағында. И біз картаны айналып басқа да рейд жасайтын үйлер тауып алған жоқпыз. Сондықтан да шыдай алмай, мына үйге рейд жасап көрейік дедік. Адамдар келсе келсін, антирейд жасап көреміз. Город NPC-ден генераторлар алдым, турел құрастыру үшін. И үйімнің дәл алдына кебетке құрастырдым, екі турелмен. И сосын жаймен рейдімізді бастадық. Жалпы енді білмеймін, барлық келгенімізді білдіртпей, бұның үйін рейд еткіміз келіп отыр. Вообще, Леон деген бір 15 минутта үйінің қасында отырды, ешқандай дауыс берген жоқ. Мынаның деген бір ход бар. И осы жерге қазір кебетке құрастырамыз да, енді манағы жерден үстінен бақыт етеміз енді. Еще турель бәрін дайындап алып келгенсің ғой. Давай, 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 давай. Маған бер сишканы, ажақтан кіргізем мен. Ва? А, ну дэвке, әкел баңыз ешкіні, бір, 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 уақыт сұзба, бол. Так. Я, осы жерлерді жүрш. Мен екінші сар салған жоқпын, кебетке деген кәм. Просто кебетке тек турелмен болды. Для прикрытия. Одан артық ештеңе керек емес бізге. Давай, давай. Жан жақты кәм, жосқа қара аналар деген. Алыстан 6x-пен, затпен атады 100%. Ал, көрек ал, мен өмімше ресурстарын уже тасып сады, мынау бар ғой. Білдің басына қатып. Сынды. Лутовой. Походу, нычка мынау. Бәрі затым бар, есі үші на дефке. Секірдім. Тиха. Мен лутовойына кірдім полностью. Менде проблема, ішінде турель тұр. Мен турель сындырам. Өлтірдім анау, өліп атыр. А, ну АФК! Понял? Я АФК, мика, турель центр цен. Пока что с индерватором. Турели. Турели, альсан ганжок. Турель сында, походу. Ажок. Сында, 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 по-моему, сында. Я турель сында. Так, лут нормально так. Так. Есть таш ватер уже, а, друспа? Ё-моё! Жесткие проблемы бы сделала, просто кам. Ага, миди так без ракет товар, да? Так, на жахта, вот сбру уран жат. Мин, походу, затный сендер цаган жопн бае. Петр, шкаф бар ма узы? Шкаф бар ғо, бар бар шкаф бар. Именно кам, по таймингу. На жахта деген, 100, мың жарым, мың 91 хпс бар анандай зат тұр, да? Или ракета бір, хоть бірдеңе сатылшы, жет Петр. Осын сындырсақ, арғары лутовойына түсеміз. Любой, любой, любой. Мен атып отырмын. Мен өлдім. Мен басқа адам, басқа адам, басқа адам мынау. Тимейт 100%. Түспе, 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 мен өзім түсемін. Я, тағы да бір адамдар келді. Ё-моё, малдар. Мына қазға көмектесіп отыр, кәдімгі толпа адам келді. В общем, ана жақта деген лут нормально так бар да. Но бірақ бір проблема да, ана жерде деген үйін деген жесткі застройщик саған анау, просто жестко. Жестко, хорош. А мынау жаңағылар ғой, я люблю деген қаздар ғой. Хелпқа келген нан досы 100%. Ар жақта элычник жүр енді, последний элка қалды, соны өлтірсең болды. Бізді деген рейд блоктың бітуіне бір минутка анау застройщик тұсайды. Ема, жүгіріп баратқан жеріне басыма хэтшот салып жүрді мынау деген. Прикинь, кәм, аз маз жетпей қалды ғой. Маған в общем, мен қазір ана жаққа крышаң үстінде болшы, мен крышаң артынан баратын сияқты лестница бар ғой. Маған оружие бер, мен ана жаққа түсемін де ананы өлтіріп көремін. Ана болтовкамен атып отырмын, мал. Үйдің қапталында жүр анау малдар. Ана ешек бар ғой, натурикам 2+ ғой оларда. Тиха, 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 ішіне кіруім керек мен. Прикрой. Қай жерде жаңа элочник мал?
Блин, оно застройчит ватер, Берн. Застройчит тот нам мал деген. Нормально вам 2 плюс играть, аль... Говори микрофон. Ещё там бит на жерге антирейд часов, ой, алё. Мынау жүрендік әдімгідей. Негізі осындай болатын білдім. Адамдар талпа келетін. Оның достары менің ойымша бұл серверде көп сияқты. Но бірақ до конца сдаваться етпей атыстық. Но бірақ та өздерің көргендеріңізде адам көп ол жерде. Біздің күшіміз жетпей қалды. Шыны керек. И ол рейдті кішкене тоқтата тұрайық дедік. Оны мен обязательно рейд етем. Хоть жаңағы үйдің иесі шығып кетсін серверден, или жаңа көмектесіп жүрген адамдар шығып кетсін дедім. Пока что оған дейін басқа үй табамыз рейдке. Город бандитстен коптер алуға баратқанымызда қасымызда космодромнан танк жарылды. Нәқтің адамдары танкын деген просто поинт үшін жарады екен. Ішіндегі лут оларға қызық емес. Танкын жарылған жерге барсақ, адамдар кетіп қалған, танкын лутын просто лутат етіп кеттік. Ешкім жоқ сияқты. Айтып отырмын ғой, бұлар просто иә, танк жарады да кетіп қалады бұлар, по-любому сондай. Иә, мына жерде ешкім жоқ. Иә, бар. Е, бізге луту керек қой мына жерде танкының. О. Все, отлетаю. Казанан тасак пилим. Мен, омары. Найзағай ойнап отырмын. Емога, мұны түн деген мен, оңғыра. Эй, фонарикті өшір құрсын, қазір жабыстыр жүрі қапталды. Мен, көрді бандисті қыры. Ема, дейме. Күйін оғымы, ойбой. Ема, мұны жерлері кіру бар өкім. Күйін оларды аңдай ба? Қапталдан бір аяғы аааа десе қазір. Да не, мына үйді қарап кетейік одан да, давай. Жалпы тесік бір жерлері бар, қара. Қапталда не, рейд кебейт күтір үші. Қалай жалпы, чисты ма? Рейд етуге бола ма мына үйді? Бір кам, вообще не то салынған, не, ма. Жасалған ба? Базу кіммен жатып кетті. Ойше, ракета көп па? Ойше. Мәссаған. Бір ракета жатыр еще. Просто рейдет қалдырып кеткен болып тұр ғой, да? Ішінде де бар ол. Е, вижу. Ну, андай кәм, важный заттарды алайын да, мен үйге барып апарып тұрсайын. Қайс. Ооо. Керек заттар ғой. Ё-майо. Как бы халявный ресурстар бізге деген керек, мына заттардың барлығы керек бізге деген. Кто зарейдит V17 лежит 3 строчки сыры. Там хата 2 на 2 дейді. Плюс тулик и 3 строчки ракеты дейді. Ё-моё, V17 гоу! Қайта. V17. Өтірік па, шын ба, бәрі бірі натуре, кеттік барайық. Елі мынау ма, міне, қара. Міне, мынау ма. Мынау кішкентай осы ма. Там я фокус хожу там, где тур. Чел, слышишь, подожди, не убивай. Да, чел, подожди, не убивай, мы этот, обговорить пришли. Дәл осы кезде мен олармен договориться айтқым келді. Мен бірінші кебеткімді құрастырып алам, и содан кейін рейд жасаймын деп. Олар оған келісті. Еме олардан сұрадым, қанша ресурс бар ана кебеткінің ішінде деп. Олардың айтуы бойынша көптеген ресурстар и көп ракета бар деді. Андай кішкентай үйдің ішінде ондай ресурс болатынын біліп, біз одан отказаться айтқымыз келген жоқ. Поэтому көп сөзбай рейтімізді бастайық дедік. Иә, аналарда типа сондай вышка саламыз деп тұр, атсамыз деп тұр сонымен. Аналарда бізге ракетамен заплев жасайды, если че. Аналарда бар, битеміз, в общем, кдға қойып тастаймыз, понял? И сосын барып мен үйден сишка алып келем. И просто тек сишкамен тек мамалатпақ деп тастаймыз. Бля, ракетами уже заплев жасап жатыр ма не? Рейдблок алып қалмаш, ары қарай қайтшы, мен қазір үйден зат алып келем, сишкілер алып келем. Так, мен в общем ракеталар алам үйден. Разрывной алам. Біздің үй жақта жүр? Жоқ, күте тұр, атысық көрейік, давай, атысық көрейік. Біздің үйдің кебеттің ішіне кіріп кетті ма? Иә, соны айтып отырмын. Қалай? Оны қайдан көрдің біздің кебеттің ішіне кіріп кеткенін? Қумашышы. Өлтірдім. Дос жүгіріп кетті. Че, досым код сеттім, кебеткіме қайтып кіріп баратырмын.
Есік салатын металл жоқ. Аналар, біздің кебеткімізді бақшетіп саған ғой, просто прикинь. Нормайн, нормайн, нормайн. Ракетамен бақшетіп атыр аналар бізді. Өлтірдім, өлтірдім, фокус өлтіріп тұсадым. Ода күді, көу, ананы пуш етеміз. Ано, дымыс селмайды, көу, ананы мен қазы жартысайым. Мен прикрывать ет фокуста күді. Мен прикрывать ет, понял? Төрт ракета берем, болды, екі ракета қалды. Ано, түсін шығат, түсін шығат, түсін шығат. Ауля, хорош. Тағы последний ракета, үйден шығу мүмкін ану деген. Сынды. Все, өлді. Ано, рейд кебеткіден шығу мүмкін ғана жерден, ауля. Қаз, ассор жетем мен. Ал, қашайш, мен сен прикрывать жетем, көу. Сен қаш, сен қаш. Сындырып тұсадым. Үйдің алдында ешкім жоқ. Бәрі нормально. Сера миллион. 23 мың порох. Заттарды ал, самый главный, ракеталарды ал, самый главный, ракеталарды ал. Мен сиғанша алам компоненттерді. Все, идеально. Мен кетіп баратын, қашып баратын. Біздің рейд кебеткімізде зат жоқ, есік жоқ. Металл бар ма, есік қойып тастайтын? Бірдеңе жазып отыр. Ой, ема, оттағансың ғой. Дәл осы кездерден айтам мені өзімнің қазақ бауырларыма. Осы фюреде ойнап жүрген, или басқа да серверде ойнап жүрген. Орыстарға ешқашанда сенбеңдер. Кішкентайы болсын, үлкені болсын. Олар всегда сендерді алдап кетеді. Всегда. Міне осыдан бастап біле берсеңдер болады. Мен уже осы кезге дейін көп орыстарды көрдім. Но енді барлығы емес. Қатты айтты демеңдер, көбісі қаздарды десем болады өшім айтқанда. Осыдан кейін мен ешқандай да осы сервердегі орыстарға сенбейтін болдым. Но бірақ та барлығы идеально болды. Окей, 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 окей. Біз бақшет отыр, біз бақшет отыр. Мен жүйер алмайдым, ано деген қазір. Маға зат керек, кенкі керек, кенкі. Ремув жасайым, дайын. Дайындал, дайындал, ремув жасайым, дайындал. Окей, окей. Дайынсың ба? Астың бәрін, дайындал, астың, астың бәрін. Зымдам еттің бәрін. Давай. Дайын ба, түсіп бітейін. Бірлер, рейд блок қо менде, йо-май-йо. Рейд блок бітсін? Екіншісі мешок атсалмайды. Вообще былай бізді деген ресурстар бар ғой, біз ештеңе тратиткен жоқпыз. Мынаның заттарының барлығын алып кете аламыз біз деген. Мынау ешқа кете алмайды, рейд блок мынада деген. Қазір рейд блок бітсін, мен ремув етіп тастаймын ана заттарды. Ремув етіп, не мен қасымда жүр, мен ремув еткен кезде астына қарата ракетамен ату мүмкін, сен отырсың ба? Ешак натуре жат. Анау даже сераны ұлтатып етпеген ғой, прикинь. Я 23 мың порох бар. Мен үйге қарата атлетаю, сен осы жерде бол, мен мына ресурстардың бәрін сейв етемін. Миллиондаған сервер жемейді, толғатсың қой. Жүресің, жүресің, сен ананың АК-40 түсемдерін алып ал, жүр сол жерде. Үйге кетіп қалдым, болды, кетемін мен. Ай, мал, просто ешак. Походу біз екен датавод тупой көрді ғой анау деген бар ғой. В общем, нормальный такой ресурс алып кеттік аналардан бір ғой. Просто вау бар ғой, просто вау. Шықты. Нокнул, өлтірдім. Қаздардың урандарын ұрлап кетейік. 8 уран, вау. 24 уран болды вообще. Идеально. Базар жоқ. Сен осы жерде бол, мен үйге тағы да хом жасақ байтам. Е, менің ойымша қазекеңдер заслуженно алған сияқты. Не де болса шапалақтарын сатып жүрдік. Үйіндегі барлық ресурстарын алып кеттік, үйінде дым қалдырған жоқпыз. И олар просто серверден левать етіп кетті. Осындай қаздарский заттар істегеннен кейін как бы ондайларды аямау керек. До конца барыңдар. Так, қай жерге қарастырып берейін саған? Мынаның скаланың үстіне қарастырайын ба кішкене, астында қарап отыратын. А? Сетейін да? В общем, чисто МВК-дан ғой кәдімгідей бар ғой, ежі кәм. Рейд кебеткіміз бар ғой. Ой, братчика, кәм. Без шанс қой натуреге. До конца рейд қой үйіне қазір. Мына қазір рейд етуге келдік ақыры. Қасындағы достарын левать етіп кеткен до конца күттім. И одан кейін үйінің алдына гигантский кебет қорастырдым. МВК-дан. Енді көрерміз. Қаншалықты дефицитетін үйін. Қазір Леонда пулемет бар. И енді смело рейд етеміз қазір. Жалпы дайынсың ба? Кәм прикрывать етуге мені. Мына балаға мен айттым ғой, мана қазір қайтадан келемін 100% көтіңді айырып рейд етіп кетемін деп та. Көрсетейін саған калаш торлауғанда.
Все, болды. Енді достар жоқ, олардың көмектесетін. Есі үші адам келіп қалып атса, бізде терминатор Леон бар. Бала, балдардың көтін айыратын. О, на жерде граник бар, прикинь, алты оғымен. О, братчке. О, братчке. О, ты пришел, что ли, домой, да? Давай, давай, дефайся, дефайся, давай. Но килде, если что, иди, но. Дефайся, родной, дефайся. Ха-ха-ха-ха-ха. Мезу моя пэка, зарейдит алмай ғыламыз. Но, если что, иди, шығу мүмкін. Кровать тарын сындырватырым. Ек кровать. По дверям гид паратам, просто по дверям, если чё. У-ху! Балага, балага затку. Эй, жат! Эй, ну атын өзгерттіпті. Солғы, солғы. Ты где, брички? Ты где, брички? Хайда мнаның зата, шкафы қайда, ешек бастың, шкафы қайда. 28 ракета, у-ху! 30 ракета тағы да. Оуф. Ё-моё. О май гад. Мен шкафын таптым, қазір есік қойып тұсайым, есіктерің бәрін сындырып тұсайым. О май гад, бұл. Маған деген металл керек, а бар екен металл менде. Все, бала кәм, 100% зарейжің ғо, бала, зарейжің ғо. Инде деген ресурс, миллион просто, братчке. Светхом қой алмайды, тұрмайды, неғо, пока что, рейд блок қо. В общем, бәрін қазір рейдке беткеге тасыйым, в общем. На жерде Светхомы болды, мен қайықта Светхом болған білем оны. И қазір бәрін сұхит тасыйым. По дверем беткенім, просто идеально олды, прикинь. Просто идеально олды. Просто, я кәм, изи рейдет тұсадым по дверем бар ол. Қазір мен дада деген ағаш керек еді маған. В общем, поимели орго, алпыс ракета го, понял? Еще стас, сишка шатыр на жерде. 44 сишка. Разрывной миллион. Ну, в общем, самый жесткий деген заттарын бар го, да? Тас пысаған го, понял? Бала, менен тығалмайсын го, брешке. Все, мен алардың бәрін аппаратырым ал. Қара жан жақта ешкім жоқ па? Мың разрывной просто деген бар ғой. Сишка миллион, ракета миллион. Ого, миллион монета. Ё-моё, компонент миллион. Просто ресурс лямочки бар ғой, еже. Просто ауф, ты уснайт на туре. Ё-моё, мынаның барлығын тасу керек просто. Тағы да бір пулик плюс. Кәме өден 8 сишка алып келем да. Шкафының астын жартысайым үшін. Шкафын ұлта жетуім керек бұл ғой мен деген. Чё там? Чё там? Окей. Ну типа, я сейчас зарежу тебе шкаф и тпшнешься. Ну типа, играй дальше, окей? Давай. Пошёл на туре задницу. Ежи. Орыстардың біреуіне сенбейміз ғой, так. Қаздар натуре. Я. Миллион сера просто ежі. Окубен ғой, окубен. Так, ондай болатын болса, на ресурстарды үйге апарамыз. На жақтарды деген, даже ашылмаған андай ешіктер бар, наның үстінде деген тағы ешіктер бар, не? Менің ойымша бұл серверде қазылардың барлығын шапалақтарын ұсатқан сияқтымыз ғой. Манағы біз залдаған үш көлінеп, и мынау қасындағы достарымен ойнаған. Біз рейд етіп кеткеннен кейін ол просто іш жанғаннан серверден шығып кетті. И ресурстарының барлығын жерге тастап кетті. Жерді қарап. Ема, неше миллион ака. Ема, прикинь, просто бала сгорел ғой ежі. Аннигаторы. Но фул, нелерді қарай, ЛРК-ны қарай. Е, мынан қарасы сен. Ей! Қайсы? Ааааа! 195! Ема, е! Нан қараңдыр. Просто да, просто кәм. Ту, епішіп, науда бір қоймайды кен, а? Барек бірегіш. Бар көтінайын жүш, Леон. Но, походу, кәнің бірей, загорел да, просто үйінің барлығын ремув жасад. А, мына басқа бір өкен, Альберт деген. На, беріп соғу адет негізінде заттарда. Бұл береміз. Е, өзі. Солғы өзімді өз атып жүр. Е, жатай өрсін, шай, респаун. Е, ма... Нан, бәрі қимай тұрым қой, кәдімдей.